Баршаңызға сәлем достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің жұмысымды қолдап, бағалап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздермен математика сабағында Тарсия әдісін қалай қолдану керектігі туралы айтамын. Тарсия әдісіндегі берілген шаблонды қалайша жасау керектігін туралы сіздерге көрсетемін. Ең алдымен өзімізге ыңғайлы Google, Chrome немесе Яндекс страницасына кіріп, поисковой страницасына Тарсия әдісі онлайн деп тереміз. Ең бірінші болып шыққан ағылшын тіліндегі ссылканы басып, страницаны ашамыз. Бұл жерде біздің страницамыз ағылшын тілінде тұрады. Оны біз орыс тілге аударуымызға болады. Бұл тапсырманы онлайн жасау кезінде 4 түрлі пішін беріледі. Яғни 3 бұрыш, 6 бұрыш, үлкендеу 3 бұрыш және де үлкендеу 6 бұрыш беріледі. Берілген шаблонның астында екі қатарға бөлініп тұрған кестелерді көріп тұрсыздар. Бұл жерде сол жағындағы қатарға біз сұрақтарымызды жазамыз, ал енді екінші оң жағымыздағы қатарға біз жауаптарымызды жазып шығамыз. Кішіректеу пирамидамыз 9 сұрақтан тұратынын білсек, кішкентай біздің 6 бұрышымыз 11 сұрақтан тұратынын көруге болады. Үлкенірек пирамидамыз 18 сұрақтан тұратынын көруге болатынын көріп тұрмыз. Және де бұл да екі қатардан тұрады. Үлкендеу 6 бұрышымыз бізде 30 сұрақтан тұрады. Жасаған жұмысымызды, яғни шаблонымызды біз Export to PDF батырмасын басып, PDF форматында жүктеп алуымызға болады. Save батырмасын басып, сақтап қалуымызға болады. Және де Clear батырмасын бассақ, барлық жазбаларды өшіріп алуымызға болады. Осы жерде жаңа мен сіздерге айтқандай, сол жақ қатарға біз сұрақтарымызды, тапсырмаларымызды, өрнектерімізді жазамыз. Ал енді оң жақ қатарға біз жауаптарымызды жазып шығамыз. Осындай тапсырмаларды математикадан, яғни кез келген теңдеу, өрнектер шығартуға болады. Осы тапсырманы қазақ тілі сабағына да қолдануға болады. Сұрақтарымызды жазып, оған жауаптарымызды ереже түрінде жазып, балалар бір-бірінің соны тауып шығады. Яғни жаратылыстану, дүниетану пәндеріне де тиімді қолдануға болады. Барлық тапсырмаларды жауабымен жазып болған соң, бірден біз шаблонның астында тұрған Export to PDF деген батырмасын басамыз. Бұл бізге PDF форматында документ жүктеледі. Загрузки бөліміне кіріп, біз өзіміздің жүктеп алған шаблонымызды көре аламыз. Принтердің батырмасын басып, оны бірден шығарып алуымызға болады, немесе жеке-жеке беттен шығарып алуымызға болады. Оның астында копия деп тұрады, яғни бірнеше данасын шығарып алуымызға болады. Қағаз түрінде шығарылған шаблондарды біз 3 бұрыш, яғни пирамида, немесе 6 бұрыш пішініне қарап, пазл сияқты құрастырып шығамыз. Достар, менің жұмысым сіздерге ұнаған болса, маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда тағы да қызықты видеолар болады.